Өскемендегі кішігірім дүкендерде мемлекеттік комиссия бекіткен азық-түлік бағасының шекті мөлшері сақталмай отыр. Бұған бірнеше дүкенге кіріп, зерттеу жүргізген біздің тілшілеріміз куә болып қайтты. Ал мониторингтік жұмыс тобымен жасалған рейд нәтижесі болса, керісінше қаладағы ірі сауда орындарының осы талаптан шығып отырғанын көрсетті. Қазір менің қолымда мемлекеттік комиссия бекіткен азық-түліктің шектік бағасы жазылған парақша тұр. Бұл парақшадағы сөйнетін болса, мінекі бірінші сұрыптағы ұнның бір келісінің бағасы 146 теңгеден аспауы тиіс. Макарон өнімдерінің бір келісі 194 теңгеден аспауы тиіс. Сонымен қатар, мысалы, сұйық майдың бір литрінің бағасы 388 теңгеден аспау керек екен. Осы бағалар біз тұрған маңайдағы кішігірім дүкендерде сақталған бекен, біз зерттеп көруді шештік. Әріптесім Анель екеміз. Енді Шанель, жүр көрейік. Жекеменшік дүкенге ұялы телефонымызбен кірдік. Көргеніміздей, бұндағы бағаның комиссия бекіткен бағамен айырмашылығы жер мен көктей. Ең қажетті азық бағасының шектік нормасы таратылғалы бері біраз күн өтсе де ештеме өзгермеген. Подскажите, пожалуйста, вот почем у вас рожки? 245 за килограмм. 245, а мука первого сорта? 160. Тағы бір үлкендеу магазинге кіріп көрдік, бағада шек жоқ. Мәселен, қарақұмықтың бір келісі 420 теңге, яғни бекітілген бағадан 2 есе қымбат деуге болады. Макарон өнімдері 240 теңгеден сатылуда, ал негізі 194 теңгеден аспау керек еді. Осыдан соң қалада құрылған мониторингтік топпен хабарласып, рейдке бірге шықтық. Алдымен барғанымыз бөлшек сауда орындары болды. Айта кету керек, 10 шақты күн бұрын бұл жерде біршама заң бұзушылықтар анықталған еді. Табиғи монополияларды реттеу департаменті назарына іліккен соң жағдай дұрысталыпты. Келесі жұрт көп баратын азық түлік сауда орталығының біріне бас сұқтық. Бұнда да тізімдегі ұн, күріш, нан бағасы бекітілген мөлшерден аспапты. Мына 75, сондықтан 500 грамм бәрі фиксирменің бағамен келіп тұр. Біздің бір көзіміз жеткен нәрсе, кішкентай дүкендерге қарағанда осындай ірі сауда орталықтарындағы баға жақсы екен. Мәселен, алатын болсақ, мінекей күріштің бір келісі 306 теңге, яғни құжатта көрсетілген бағамен тең. Сонымен қатар, мінекей майдың да бағасы 385 теңге бір литрі. Сондай ақ тұзда көрсетілген бағаға сай 47 теңгемен сатылып жатыр. Тұтынушылар да жайбарақат, қалаған тауарларын алып жүр, ешқандай қарбалас жоқ. Өз басым қатты бір қымбатшылықты байқамадым. Тек зімбір мен сарымсақтың бағасы уда екенін ғана көріп қалдым. Басқа гигиеналық заттар мен азық-түлік бағасында сондай қатты өзгеріс жоқ. Қоғам белсенділерінен құрылған жұмыс тобының айтуынша қаладағы кәсіпкерлердің дені комиссия бекіткен шектік бағаны қабылдай бастаған. Арасында елемей жатқандар болғанымен осындай қиын кезеңде халықты қолдауға ниет білдіргендер қатары көп, дейді олар. Бүгінгі таңда ешкім қарсы емес. Бәрі дұрыс деп отыр. Айтқанымызды көнеді. Халықта бәрі қолдап отыр. Өйткені күнделікті енді көріп отырсыз ғой енді. Басында, конечно, көп кемшіліктер болды. Міне бүгін енді бүгінгі таңда бәрі ұқты. Ол халық үшін бүгінгі осы неден жағдайдан шығып кетсек, аман есен. Азықты қымбаттатқандар, біздің саудамыз сол тауарды жеткізуші компанияның бағасына тәуелді. Айтпегенде шығынға шыраймыз деп уәж айтуда. Дегенмен талап ортақ. Естеріңізге салайық, президент тапсырмасына сай, төтенше жағдай кезінде әлеуметтік маңызы бар тауарлардың шектік бағасы сақталуы тиіс. Олардың қатарында нан, ұн, тұз, қарақұмық, макарон өнімі, сұйық май, жұмыртқа, күріш, сиыр еті бар. Осы 9 тауардың құнын қолдан өсірген дүкен иелеріне 265 мың теңгеден 530 мың теңге шамасында айыппұл салынуы мүмкін. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, хабар 24.